Сәлеметсіздер ме, құрметті 2 сыныптың оқушылары. Бүгін сіздермен 82 сабақты өтетін боламыз. Құрметті оқушылар, каналға міндетті түрде жазыла кетіңіздер, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сабақ ұнаса, міндетті түрде лайк басыңыздар, балалар. 83 сабақта каналымда бар, кіріп көрсеңіздер болады. Каналымды жоғалтып алмас үшін каналға міндетті түрде подписация етіңіздер. Бірінші тапсырмаға қарайық. Көбейту мен бөлуді орында дейді. Бізде 50 көбейтілген 2. 50 дегенді біз 5 ондық деп аламыз, яғни бұл онды өз-өзіне 5 рет қосу деген сөз, балалар. Оны бәріміз білеміз. 50 деген сөз. Осыны біз 5 ондық көбейтілген 2 деп аламыз. 5 ондықты 2-ге көбейтсек 100 шығады. 200-ді көбейтемін 3-ге. 200 дегеніміз 100-ден 2 деген сөз. Сонда 200-ді 3-ге көбейтсек 600 шығады екен. 400-ді 5-ге бөлсек, бұл жерде 40 ондық. Сонда жауабы 80 шығады екен. Көбейту кестесін бәріміз білетін шығармыз, балалар. 8 жердегі 5-ім 40 шығады, сонда 40 ондық шығады екен. Келесі 100-ді көбейтеміз 5-ге. 1 100-дікті 5-ге көбейтсек 500 шығады екен. 300-ді 6-ға бөлеміз. 300 дегенді 30 ондық деп аламыз. 30 ондықты 6-ға бөлсек 50 шығады екен. 600-ді 3-ге бөлеміз. 600 дегеніміз бұл жерде 100-ден 6 деген сөз, сонда 2, 3, 4, 5, тағы да 1 жазамыз. Осы 600. Осыны біз 600-дік деп жазамыз. 600-дікті 3-ге бөлсек 200 шығады. 200 дегеніміз 100 қосылған 100 деген сөз. Осылай жазып аламыз. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Қазақстанның қай сандары жазылған монеталары мен қағаз ақшаларын білесің. Осы ақшалардың құнын білдіретін сандарды алдымен өсу ретімен, содан соң кему ретімен жаз. Қазақстанның сандары жазылған монета дегеніміз ол тиын, тиын, қағаз ақша, тиын, кетіп жазамыз. 5-тен бастап жазайға, 5 тиыннан бастап. 5 тиын, 10 тиын, 20 тиын, 100 тиын, 50 тиын, 200 тиын, 500 тиын, 1000 теңге, 2000 теңге, 2000 теңге, яғни 5000 теңге, 10.000 теңге, 20.000 теңге, Енді біз осыны өсу ретімен бастап жазайық. Қазір біз кему ретімен жаздық, енді өсу ретімен. Өсу ретімен жазатын болсақ, төменгіден жоғарыға қарай жазамыз, 20.000-нан бастаймыз. 10.000, 5.000, 2.000, 1000, 500, 200, 50, жоқ, 100, 50, 20, 10, 5. Осылай жазамыз. Кему ретімен. Келесі тапсырма, 3-ші тапсырмаға қарайық. 50 теңге, 100 теңге, 200 теңге монеталарын пайдаланып, 500 теңгені ұсақтаудың түрлі нұсқаларын жаз дейді. Бұл жерде 500 теңгені ұсақтап жазатын болсақ, мысалы мына жерге үлгі көрсетті. 200 теңге қосылған 200 теңге қосылған 100 теңге. Балалар, барлықтарының қолдарында 500 теңге бар. 500 теңгені осы сандарды пайдаланып
ұсақтап жазамыз. Кеттік. Бізде 100 теңгеден 5 болсын, е? 2, 3, 4, 5. Сонда 500 теңге шығады екен. Енді 50 теңгеден бізде Енді 50 теңгені жазайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 рет 50 теңгеден жазсақ, ақшамыз 500 теңгеге жетеді екен. Келесі, енді біз 100 қосылған 100 теңгеміз болсын, тағы да 100 теңгеміз болсын, тағы да 100 теңгеміз болсын. 100 теңгені майдалап 50 теңгедейге, осылай да 500 теңге шығарсақ болады екен. Осылай есептеп жазуымызға болады. Есепті шығар дейді. Азамат анасымен бірге дүкенге барды. Олар 500 теңгеге май, 200 теңгеге кәмпит және 100 теңгеге нан сатып алды. Азамат анасы екеуі неше теңгеге сауда жасады? Төртінші есепті шығарайық. Біз мамамызбен магазинге барамыз, дүкенге. Біз енді майды 500 теңгеге сатып алады екенбіз. Май 500 теңге екен. Кәмпитті 200 теңгеге сатып аламыз. Кәмпит. Нанды 100 теңгеге сатып алады екенбіз. Енді біз қанша теңге кеткенін есептеуіміз керек, шешуі барлық ақшаның санын қосып шығамыз, 500 теңгеге қосамыз 200 теңгені, оған қосамыз 100 теңгені. Сонда бізде 800 теңге шығады екен. Жауабы 800 теңгеге азамат анасымен сауда жасайды. Ең соңына осыны жазып аласыздар. Осылай жазып аласыздар. Келесі тапсырма 5-ші есеп. 20 теңгеге 50 теңгені қоссақ бізде 70 теңге шығады. Қолымызда 20 теңге бар. 20 теңгемізге 50 теңгемізді қоссақ 70 теңге шығады. 100 теңгемізден 50 теңгемізді алсақ 50 теңге шығады. 50 теңгеге 2 теңгені көбейтсек 100 теңге шығады екен, Кешердегі 2-міз 10, арқасындағы 1 нөлді жалғаймыз, сонда 100 шығады. 100 теңгеден 80 теңгені алсақ 20 теңге шығады. 20 теңгеге 20 теңгені қоссақ 40 теңге шығады. 50 теңгеден 20 теңгені алсақ 30 теңге шығады. 50 теңгеден 30 теңгені алсақ 20 теңге шығады. 10 теңгені 2 теңгеге бөлсек 5 шығады. 10-ның ішінде 5, 2 рет бар, сонда 2 теңге болады екен, жауап, Келесі салыстыр дейді. 400 теңге, 400 теңге екеуі бір-біріне тең. 500 теңге көп па, 300 теңге көп па? Әрине 500 теңге көп, 600 теңге, 700 теңге азайтылған 200 теңге. 700 теңгеден 200 теңгені азайтсақ 500 теңге шығады. 600 теңгеден 500 теңге азая, сонда 600 теңге көп болады.
900 теңгеге 100 теңгені қоссақ 1000 теңге шығады. 1000 теңге 900 теңгеден көп. Осылай белгілеп аламыз. 7-ші тапсырма суретке қара. 100 теңгені бірдей монеталармен, әртүрлі монеталармен қалай шығарып алуға болады дейді. Енді біз бұл жерде логикаға сүйенеміз. Біз мына жерде 20-ны қолданайық бірінші. 7-ші тапсырманың есебі. А тапсырмасы. 100 теңге шығару үшін біз 20 қосылған 20-ны өз-өзіне 5 рет қосамыз, е? Мына жердегі 20-ның барлық тиынын алады екенбіз біз. 3-еу, 4-еу, намен 5-еу. Тең 100. Енді 50 теңгені алатын болсақ, 50 қосылған 50 тең 100 теңге. Осылай жазамыз. Әсіне қарайық. Әртүрлі монеталармен 100 теңгені қалай шығарып алуға болады дейді. Енді біз 100 теңге шығу үшін есептейміз, е? 50 қосылған 20 қосылған 20 қосылған 10. 20-ға 20-ны қоссақ 40, 40-қа 10-ды қоссақ 50, 50-ге 50-ді қоссақ 100 теңге шығады екен. Келесі. Енді біз 10-ды пайдаланайық. Мына жерде бізде 3-еу, 4-еу, 5 10 тұр екен. 10 қосылған 10 қосылған 10 қосылған 10. 5 10-ды да аламыз өзімізге. Оған қосамыз тағы 50-ді. Сонда 10, 20, 30, 40, 50, 50-ге 50-ді қоссақ 100 теңге шығады екен. Осылайша есептеп жазуымызға болады. Келесі 8-ші тапсырма 16 теңге, 27 теңге, 51 теңге, 56 теңге, 65 теңге және 70 теңгелік ақшаларды қандай монеталармен жинақтауға болады дейді. Бірінші 16 теңгені жинайық біз. 8-ші тапсырма. 16 теңгені біз 10 қосылған 3 деген тиын жоқ, 5 қосылған 1. 15, сонда 16 теңге шықты. 27 теңгені біз 10 теңге қосылған 10 теңге қосылған 5 теңге қосылған 1 теңге қосылған 1 теңге. 27 теңге шықты. Келесі 51 теңгені алайық. 51 теңгеге 20 теңге қосылған 20 теңге қосылған 10 теңге қосылған 1 теңге, 40, 51 теңге. Келесі 56 теңгені жинайық. 56 теңге бізде 20 тиын қосылған 20 тиын қосылған 10 тиын қосылған 5 теңгені аламыз, қосамыз тағы 1 теңгені. Сонда бізде 56 тиын шығады екен. Келесі 65 теңгені жинайық. 65 теңгені біз 20 теңгеден 3 рет алады екенбіз. 40, 50, 60, оған 5 қоссақ 65 тиын шығады. 70 теңгені алайық. 70 теңгені шығарудың жолы көп, я балалар. 50-ге 20-ны қоссақ 70 шығады. Енді 50-ге 50 қосылған 10 қосылған 10-ды қоссақ та 70 теңге шығады екен. Осылай дәптерімізге әдемілеп жазып көшіріп аламыз. Келесі 9-ші тапсырма. А тапсырмасына қарайық. Дүкенде 3 литрлік минералды сулардың бағасы 200 теңге тұрады. Егер жалғастың 500 теңгелік 2 қағаз ақшасы болса, 500 теңгелік дейді. 9 литр суды неше теңгеге сатып алады? Сатушы оған қанша теңге қайтаруы тиіс дейді. 9-шы тапсырманың А тапсырмасына қараймыз. Біз 500 теңгені бірінші 2-ге көбейтіп аламыз, я балалар, 200 теңгеге. 500 теңгелік 2 қағаз ақша дейді. Бірінші ақшасының қанша екенін біліп алайық. Жалғаста тең 1000 теңге. Жалғастың қолындағы ақша
Енді 200 теңгені біз 3-ке көбейтеміз. 3 литрлік суға. Судың бағасы 200 теңге болса, сонда 3 литр керек бізге, 600 теңге болады екен. Енді қанша теңге артылған білуіміз үшін жалғастың қолындағы ақшаның санынан біздің 3 литрлік ақшамыздың суымыздың ақшасын алып тастаймыз. 1000-дан 600-ді алсақ, 400 теңге қалады екен. Жауабы: сатушы жалғасқа 400 теңге қайтарды. Яғни қайтаруы тиіс. Осылай әдемілеп жазып аламыз. Енді 9-шы есептің ә тапсырмасына қарайық. 9-дың ә есебі. 600 теңгеге бірде 2 доп және 1 секіртпе алуға болады. Қайсысы қымбат? Доп па әлде секіртке ме дейді. Яғни мына 2 доппен скалкалка дейді ғой, осы секіртпені сатып аламыз енді біз. Қазір қолымызда біздің 600 теңгеміз бар. Сонда біз бұл жерде 600 теңге шығу үшін 2-дің әсі ғой, 200 теңгені 200 теңгеден 2 рет доп сатып аламыз. Және 200 теңгеге бір секіртпе сатып алады. Сонда қолымыздағы ақша 600 теңге болды. Бұл қалай десек, 600 теңгені сонда біз 1-ге, 2-ге, 3-ге бөліп тастайды екенбіз. 600-ді 3-ге бөлсек 200 шығады екен, 200. Осылай есептейміз. Жауабы: бағасы бірдей немесе қымбат шығады. Сонда 600 теңгеге біз мына жерде бізде бағасы, екеуінің де бағасы бірдей деп жазып аламыз. Балалар, осымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Каналға міндетті түрде жазыла кетіңіздер, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.